жақсылықтарыңа ортақпыз, сендердің сол жетістіктеріңмен марқаямыз. Не дейміз айналайын, осындай әлі де жетер алмаған асуларыңа жетіңдер. Құда қаласа әр 10 жылдықта осындай бас қосуға жеткізе берейік, жете берейік. Төрт көздерің түгел болып келе беріңдер, өсіп өне беріңдер, немере шөбере сүйе беріңдер. Дендерің сау болсын, тек жақсылық, осындай бақыт тілеймін. Бәрекелді, мынау бүгінгі бас қосып отқан 30 жылдық мерейтойларыңыз құтты болсын. Мынау мектеп бітіргеніне 30 жыл болған түлектер. Бұл өзі бас қосып, кездесіп, мынау бірін-бірін көріп тұрған өте жақсы нәрсе. Айында көрмесе ағайының жат, жылында көрмесең жекжатың жат деген бар. Мен айтсам, күні көрмесең көршіде жат болады екен деп. Сол айтқанда, бұл кездесіп тұрғандарыңыз өте ғанибет. Жаңа айтып өттік, Рабгүл апай, Гаухар апайларды. Мына Мұхиттың мамасы Рабгүл апай тұңғыш. Ол кезде педучилищеде, қазір педколледж деймін ба? Педучилище бітірген кездегі бірінші шәкірт едім мен. Ауылда бірінші шәкірт болғанбыз. Мына Нұсқыбайдың мамасы Гаухар апай 5-ші класста келді. Мынау алыстан асып кеткен біздің ұстаздарымыз болған оқушылар, Гаухар апай, Рабгүл апайлар. Мына жаңа алдында айтып өтілді, мына өздеріңіздің де, іштеріңізде ұстаздар бар, мектеп басшылары бар, жасы жоғарғы бизнесмен, кәсіпкерлеріміз бар. Рахмет барлықтарыңызға. Ауызбіршіліктеріңіз мықты болсын. Мектепке алғашқы келген күннен бастап қандай болып келгендерің, оны 10 жылдан кейін қандай болып бітіргендерің, ал бүгінгі өткен өмірлерінде дәл бүгін қандай болып отырғандарың өздеріңе аян. Біз енді сырт көзге де қарасақ, сол кездегі біздің кішкентай балдарымыз, жастар 50-ге тырмысып, жігіт ағасы болып, кішкентай толып желбіреген қыздарымыз ана болып, бала тәрбиелеп өсіріп отқан жағдай. Бұл енді өмірдің яғни заңдылығы осы. Ал онсыз өмір ешоқта қызық та емес. Бұл да көп адамдарға, енді көп демесек те кейбір адамдарға яғни бұйырмайтын нәрсе. Сондықтан әрбір уақытқа келген мезетте алдағы яғни шүкіршілік айтқанды орын шығар. Енді естелік айтып деп жатыр мынау асаба бола. Естелік айта берсе көп, бірақ оның көпшілігі естен де шығып кетті. Өйткені біз тек қана осы мынау бүгінгі балаларды отқанымыз жоқ. Сол 30 жылдан бері 30 осындай ұрпақты атқарып қойды. Одан кейін де талай атқарылып жатыр. Ал бірақ кейбір заттардың бәрі есте. Мені өзі бір нәрсе ойландырады. Мынау қазақта өзі хақ жаңағыдай нәрсе тек қана Аллаға ғана жарасқан, барлығы жұп дейді. Көсегінде екі бар дейді, енді көсегіміз кітап деп айтсақ болатын шығар, кітаптың да екі жақ бар. Сол екі беті екі түрлі әңгімені жақ қозғайды. Сол секілді маған осы балалар кездесін бүгін бір жақ жасарып қалдым қой ағай дейді. Шындығында арас, жасарып қаласың. Көрмей жүрген балдар көресің. Олардың жақ өскендерін көресің. Риза боласың. Бірақ сонымен қатар оның екінші бір беті бар. Ол өзіңнен кейінгіні көріп қартаясың деген бір сөз бар. Сол өзіміздің оқытқан яғни балалардың ержетіп үлкен азамат болып қалыптасқанын көрген кезімізде өзіміздің қартайып кеткенімізді сезінеміз.
Ал бірақ ол енді қартаюда заңдылық, қартаюымызда керек, оған ешқандай өкпе жоқ. Сосын бұл екінші бір мәселе бар. Жалпы өзі неде адамзатта мамандық көп. Етікші де мамандық, сағат жөндейтін де мамандық, қойшы да мамандық. Ал соның ішінде бір есте болатын мамандық ұстаздық екен. Бұлайша логикамен қарасаң, мұғалім оқытса, оқытқан үшін ақшасын алды ғой. Еткен еңбегін ақшасын, қойшы да сондай баққан үшін ақшасын алады. Ал бірақ анау қой өзінің жаңағы қойшысына егесінің жаңағы разылығын айтып, bütün жаңағы дастарханға шақырып құрметтеп жатқан жоқ. Ал біздің жаңағы шәкірттеріміз, балдарымыз, адамзаттың өзінің ұстазы яғни қадірлейтіндігі осыдан ғой деп ойлаймын. Кейбір жиындарда енді өтіп кеткен шақ қой енді. Мұғалімдердің жұмысы өте оңай ғой дейді. Не деген тамаша жұмыс, қолдары бос, үйіне азанда кетеді, түсте келеді, қайтып барады, сөйтіп жүреді, бұлардың ең рахат жұмысшы ұстаздық дейді. Ал мен өзім ұстаз ретінде, сол ұстаздардың басшысы ретінде яғни қалдағым сезгенім ең қиын жұмысшы ұстазға екен. Ұстаздық. 4 сағат, 5 сағат сабақ келген адам үйіне шайды тиістікмен отырып іш алмайды, екі жақ құлағы жақ шыңылдап тұрады. Ал қойшының инженердің құлақтары жақ шыңылдамайды. Совхоздың директордың құлағы жағы шыңылдамайды. Ал сонда анау жақ құлағы ол жақ бекерден бірі шыңылдап атқан жоқ қой ол. Сонша өзіне яғни нағырыстың жүктемені қабылдай алмай жағаны шығып шыңылдап атады. Сондықтан да ұстаздық жұмысы өте ауыр жұмыс. Ал бірақ оның есесіне жаңа дегенде айтқандай, мінеке құрмет. Балалар мынау ұстаздарымды құрметтеп, 30 жыл уақыт өтіп кетсе де, дүниеден өтіп кеткен яғни ұстаздардың аттарын атап, бір-бір еске алып, жүрген ұстаздарды дастарханға шығарып, дәм татырып отырғандар үшін мен өте ризамын. Бұл яғни адамнан адамға яғни жалғасып жатқан дәстүр, бұл енді армығырайды яғни жалғаса береді. Енді айта берсе әңгіме сөз өте көп. Жалпы тағы да айтарымыз, сендерге зор денсаулық тілейміз, бақытты өмір тілейміз. Сол біздің берген азғантай білімдерімізді арман қарап көзге көрсетіп, елге жұртқа қызмет жасай беріңдер. Өріңдер, өсіңдер, әр уақытта осындай тақына жақсылықтан бастарын қосыла берсін. Рахмет сендерге. Рахмет, қадірлі ағайын. Сіздерменен біздер бір дүниеге көп болса қош шығар деп жатырмыз. Бір кітаптың желкесіне жүк боларлық жақсы лебіз білдірді. Айтылған ақ-тілегіңіз Алланың құзырында қабыл болсын деді көпшіліктің атынан. Өміріңіз ұзақ болсын. Бұл енді сіздердің кешегі елге еткен еңбектеріңіздің ерен екендігіне ешкімнің шүбәсі жоқ болса да, жаңа айтылып отыр ұстаз деген ең бір қадірлі мамандық деді. Расында солай. Қойшы алдында 40 қойына жауапты, ал ұстаз бүтін бір дәуірге жауапты. Қателескен жоқсыздар. Қадірлі ағайын, қошемет көрсетіп қойыңыздар. Ақсақалдың айтқан ақ-тілегін ары қарап жалғастырайық. Рәккүл анамыздың тілегі жеткізді деп түсінесіздер. Қошемет көрсетіп қойыңыздар, мәке. Тілек өзіңіздер. Ал құрметті ұстаздар, бүгінгі той иегерлері, құрметті қонақтар, той құтты болсын, олжасы құтты болсын. Мынарада алғашқы ұстазымызды мені анамды айтып жатсыздар. Сол орнына шақырып, өстіп, сыйлап, отқандарыңызға рахмет. Отбасыларыңыз әрқашан жақсылық болсын, дендеріңіз сау болсын. Осындай той әрқашан 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдыққа жалғаса берсін. Төрт көздеріңіз түгел аман есен осындай жақсылықта күліп ойнап жүре беріңіздер. Той құтты болсын. Рахмет. Ал, қадірлі ағайын, мұнда жаңа
Қазтай ағамыз шақырған ек, Әбілқасым ағамыздың тілегін жеткізеді. Бұл енді қазақта қанат сөз бар, сырттан тіленген тілекте жаудың жалаң қылышын сындырады деген тілекші деп түсінейік. Ал енді қымбатты ағайын қуыс үйден құр шықпа деген қазақтың қағидалы сөзі бар. Ендеше бұл кісілерге даярлап отырған сый-сияпаттарымыз бар көрінеді. Солай ғой? Мархабат. Осы сәулелі сәтте естелік болсын суретке. Рахмет. Балалар, мынау барлық істеріңде жақсы қой, бірақ өзі бір іс нұқылмаған біртүрлі сезіледі тұрады да. Кейде ана кейбір жиындарда осындай бір дүние қолыма тимей қалса, арт жағыма жалтақ қарап бір бәлең жүретін болдық қой. Мен енді жағым рахмет бәріңе. Рахмет. Бұл енді сөздің шыны керек, қазақтың жоғалтып алуға қорқатын ең құнды дүниесінің бірі осы жомарттық. Солай ғой. Бұл енді қазақ көңілі құлаған адамға астындағы аты мен иығындағы шапанын шешіп беретін азаматтық әлімсақтан бар дүние. Ал енді біз жаңа қарттарымыз ортаға шақырып, еркелетіп шақырып, одан кейін сергілдетіп билетіп қойғанымыз артыңыз емес деп дейіп отырмыз. Сондықтан жаңа айтылған қазыналарымыздың құрметіне, мұнда келіп отырған қадірлі қонақтарымыздың құрметіне деп тағы да жаңағы бұлбұл көмей честаңдай әнші қыздарыңызды орталарыңызға шақырып берейін. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге орындалған ән Құдай қаласа Жанар есімді қыздарыңыздың орындауында болған болатын, тағы да бір шалқытып қошемет көрсетіп қойсаңыздар абзал рахмет дейіп отырмыз.
Ал, рахмет, қадірлі ағайын, қымбатты жақсылар. Біз енді тағы да бір дүниені есепке алып мойындауға тиістіміз, қымбатты жамағат. Бұл енді сөздің шыны керек. Заман тыныш, ел аман. Бұл енді Ақтастарханның басына келгеннен кейін жіберіп кету үшін келген жоқпыз ешқайсымыз. Солай ғой. Барлығымыздың ойымыз бір болса керек. Бұл енді осындай қуанышқа келгеннен кейін ағымыздан жарылып арқа жарға лебіз айтсақ деп келетініміз айдан ақиқат. Құдайға шүкір қазір аштан жүрген ешкім жоқ қой, мен соны айтайын деп отырмын. Сондықтан қымбатты ағайын, осы тойға ортақтасып келіп отырған қадірлі жақсылардың барлығы Құдай қаласа сіздерге жадырап отқан жарасады дейміз. Күліп отырыңыздар. Той сіздерменен біздерге ортақ қазына, қымбатты ағайын. Тағы да қадірлі қонақтар, біз жаңа тойды бастап бергендегі әлқисса лебіздерін жеткізген сындар ағаларымыз мінекей. Сол тәтті лебізді ары қарап жалғастырмақ үшін біз әр сөзіміздің барысында айтып отырмыз. Төрге шығып төредей болып қадірлі ұлағат ұстаздарымыздың отырғанын анықтап айтып отырмыз. Ендеше сол білімнің жастарға, шәкірттеріне кезінде өздері еккен білімден бүгін нәтижесін көріп отқандай деп. Құдай қаласа сол кешегі алған шәкірттерінің жақсылығына ортақтасып келіп отырып, жақсы лебіздерін айтпақ үшін мен Ақтілектің айдынына осы кісілерді құрметтеп шақырайын деп отырмын, қадірлі ағайын. Тілек ниеттің айдынына білім берген ұстаздарымыз, мен енді Тілеубай ағамыз ортаға шақырайын. Қыздығой апайымыз бар, Бейбір апа, Орынша, Сәбетхан, Гүлнар, Арайлым, Әділбек, Пістегіл, Оралбек. Бармыз ғой? Бар болса, жақсылығымызға ортақтасып келіп отырған жарандарды, жайсаңдарды ортаға шақырайық. Ал, келіңіздер. Қанымда кеншіде басиетін, ұстазым бар сенің қасиетін. Білім берген, ой берген, ақылден арналсам саған осы аяуланым. Ал, тойларыңыз құтты болсын, бұл той сіздердікі ғой негізі. Білім алған соң, ұстаздар сынды тектіден, жайқалып солай бүгінгі күнге жетті дем. Биікке шықсам сіздердің арқаларыңыз, сүрініп жатсам өзімнің кінәм деп білем дейді. Солай ғой. Ендеше осы кеше білім дәріменен сусындандырған аяулы аналарымыз, ағаларымыздың ақ тілегін тыңдауға біз мойын бұрайық. Қадірлі ағайын, құрмет көрсетіп қойыңыздар. Қуаныш той құтты болсын. Қайсыңыздан бастаймыз? Құрмет, қымбатты шәкірттер, мына бүгінгі Алан асыр тойларың, яғни 30 жылдық мектеп бітіргендеріне 30 жыл толған бас қосу кештері құтты болсын. Бүгін сендерді көріп, көптен бері көрмей жүрген қыздарды, Айгүл, Жазиралар деп отыр, балдарды көріп, бізде жас кезіміз еске түсіп, жасарсақ екінші жағынан осылардың есейгенін көріп, біз қартайғанымызды да мойындап отырмыз. Сендердің енді әр шәкірттер, әр жылғы бітірушілер өз ерекшеліктері болады біздер үшін де. Бұл кластың да жаңа суретті көріп, бәрінің сол мектептегі кездері көз алдымызға келіп жатыр. Әсіресе осы класс үшін Абылай деген бала бар еді. Оның сабақта дүрсіл деген жұдырығы sevмейтін. Сол ерекше есімізде қалады. Енді о бала келе алмай қапты. Жақсы. Бірақ енді қазіргі сендердің кескін келбеттеріңді көріп, сендер мектепте жүргенде ондай едіңдер, бұндай едіңдер деп айтудың өзі артық сияқты маған. Өйткені қазір сендер толысып, әбден кемелдеріңе келіп, алдарың ата әже болып, немере сүйіп отырсыңдар. Қыздар да келін түсіріп, немерелі болып жатыр деп естіп жатырмыз. Енді жан-жақты кемелденген шақтарың нағыз. Алдарың мемлекеттік қызметкер, директор, ірі кәсіпкерлер, бизнесмендердің бәрі сендерден шығып жатыр.
міне бұл жетістіктеріңе біз қуанамыз. Сендердің жақсылықтарыңа ортақпыз. Сендердің сол жетістіктеріңе марқаямыз. Не дейміз айналайын, осындай әлі де жетер алмаған асуларыңа жетіңдер. Құда қаласа әр 10 жылдықта осындай бас қосуға жеткізе берейік, жете берейік. Төрт көздерің түгел болып келе беріңдер, өсіп өне беріңдер, немере шөбере сүйе беріңдер. Дендерің сау болсын, тек жақсылық, осындай бақыт тілеймін. Бәрекелді, мынау бүгінгі бас қосып отқан 30 жылдық мерейтойларыңыз құтты болсын. Мынау мектеп бітіргеніне 30 жыл болған түлектер. Бұл өзі бас қосып, кездесіп, мынау бірін-бірін көріп тұрған өте жақсы нәрсе. Айында көрмесе ағайының жат, жынында көрмесең жекжатың жат деген бар. Мен айтсам, күні көрмесең көршіде жат болады екен деп. Сол айтқанда, бұл кездесіп тұрғандарыңыз өте ғанибет. Жаңа айтып өттік, Рабгүл апай, Гаухар апайларды. Мына Мұхиттың мамасы Рабгүл апай тұңғыш. О кезде педучилищеде, қазір педколледж деймін ба? Педучилище бітірген кездегі бірінші шәкірт едім мен. Ауылда бірінші шәкірт болғанбыз. Мына Нұсқыбайдың мамасы Гаухар апай 5-ші класста келді. Мынау алпыстан асып кеткен біздің ұстаздарымыз болған оқушылар, Гаухар апай, Рабгүл апайлар. Мына жаңа алдында айтып өтілді, мына өздеріңіздің де, іштеріңізде ұстаздар бар, мектеп басшылары бар, жасы, мына жоғарғы бизнесмен, кәсіпкерлеріміз бар. Рахмет барлықтарыңызға. Ауызбіршіліктеріңіз мықты болсын. Осындай тойларыңыз тойылмасын. Барлық жанұяда жақсылық тойлар бола берсін. Мына 30 мерекенің куәгерлері тойларыңыз құтты болсын, той тауға бассын, сіздерге Алланың жаусын, рахмет. Құрметті бүгінгі той иелері, осыдан 30 жыл бұрын біздің мектебімізді тарыдай болып шыққан түлектер, бүгінгі тойларың құтты болсын. Мына бүгін сендермен кездесіп, есейген, толықсыған ел ағаларыменен мынау өз бағына келген қыздарымызды көріп, бір марқайып қалып отырмыз. Айта берсе естелік көп, естеліктер айтылып жатыр. Сендердің араларынан көптеген жақсы азаматтар, қыздар жетіліп өсті деп айтып отырмыз. Мынау соның бір дәлелі, мынау біздің осы түлектің ішінде мектеп директоры атын айта алмайтын, атай алмайтын Эдине Қайдымет, бүгінді айтпай-ақ қояйын. Қазір осы бастамашыл топтың жетекші лидері ретінде той ұйымдастырып отырған жағдай бар екен. Айтылып жатыр, осыдан 20 жыл бұрын алғаш рет 10 жылдықты ұйымдастырып, соның бастамасы ретінде біз бірнеше деген 10 жылдық, 20 жылдық, 30 жылдықтардың куәгері болып отырмыз. Тойларыңыз той боласын. Бұдан да әрі қарай биіктерге көтеріле беріңіздер. Мынау айтып отырғандай, жаңағы алдағы уақытта директор баладан сүйінші хабар ести берейік. Жоғарыдан көрін. Жаңа болатын баланың бетін қақпа, белін бу деген бар ма? Мынау осы көп тілекшіміз деп есептейік. Солай бола берсін. Біздің тілегіміз қабыл болсын, биіктен көріне берсін. Құдағыласа ниеттеріңізге жетіңіздер. Барлықтарыңыз жанұяларыңа табыс, бақыт тілеймін. Рахмет. Бұл кісілер енді сабақ берген кісілер ұстаздар деп шақырып жатырмыз. Жаңа ағамыз бұл кісілерге мен сабақ берген жоқ едім, сондықтан анау естелік тарқата бермеуім не ғайып деп айтты. Енді осы кісілерден естелік айтатын нағыз осы кісілер ғой. Сондықтан кешегі күннен бір тамаша нелер болса
елдің есіне түсіріп езу тартқызып отырсаңыздар нұр нұр деп жатырмыз Құдай қаласа. Қай баланың қандай болғаны сіздерге мәлім. Ал қадірлі ағайын, біз жақсы тілекті жалғастырамыз. Құдай қаласа жақсылап жайғасып алыңыздар, алдарыңызға аспан отқан екен. Ал тілекті жалғастырамыз, аспаңыздар. Келіңіз. Ал құрметті 87-ні Ғани Мұратбаев атындағы 8 жылдық мектебінің түлектері бүгінгі 30 жылдық мерекелерін құтты болсын. Өткенді, кеткенді еске алып, бір-бірлерімен жүздесіп, мауқыларыңды басып жатқан екесіңдер, сағыныштарыңды құтты болсын. Дендерің сау болсын. Мен осы 85-ші жылы келгем, сол кезде бұл оқушылардың есінде қалғаны топырлаған балдар екен бұл класста. Енді бойларын түзеп, бір балақтарын бәрі түріп алған. Бұл қай класс десем, осы бітіруші класс деп сөйдеді. Қыздарымыз бар тұғын, Айгүл, Гүлжазира деген қыздар, Күмісай деген қыздар. Олар жақсы іс-шаралар ұйымдастырып, іс-шараларға белсене қатысып, соны басшылық ететін қыздар тұғын. Менің есімде қалғаны сол екен. Тағы да ал енді не дейін, дендерің сау болсын, беттерден көріне беріңдер. 40 жылдық, 50 жылдықта аман есен жүздесе берейік. Дендерің сау болсын, үбілі-шүбілі болыңдар, өсіп өліңдер, оттай лаулап, жалындап, жарқырап жүре беріңдер. Мұна қадірлі достар, қазір ғана сөйлеп кеткен күлекен сол кезде қыздай болып, ең бірінші бізге келген. Біз өзіміз осы кісінің туралы ұстаздыққа, алғашқы ұстаздыққа мойын бұрған шәкірті біз білесіздер. Ал енді мына Сәкенге мыңда бір рахмет. 10 жылдық болсын, 1 жылдық болсын, 40 жылдық болсын, Орынша апайымыз тастамай әкеліп жүреді. Орынша апай өзі 8-ші класста бір диктант бірдеңе алмаған, екі қойды, содан бір қатар осы кісіні көрсем болды, екі есіме түсе береді. Бірақ қайнысы деп көрдіңіз бе, қазір ана қайным атын атай алмаймын дейді. Сол кезде сол бұрт тұрады, 4-5-ті қойды. Мінеке бүгінде Кеңбай мынандай жігіт болды, біз болса мынандай жігіт болып тұрмыз. Іс жаққа шыға алмай. Осы сіздерге рахмет, бірақ негізі сіздердің арқаларыңыз, Кеңбайымыз осындай болып жүргені, осы жерде мінеке танкішіп ғалым, бүкіл облыста тасымалдау президенті мысалға сол неге қарады. Осында тұрған мінеке ғалымымыз бар біздің, мына Жамбыл Нұршай. Кеше ғана осы пенсияға шықты, астап үлкен инспектор, милиция қызметкері болды. Осында мінеке өздеріңізді оқытқан мінеке Нұсқабайымыз сондай болды, милиция қызметкері. Досжан деген жігітіміз милиция қызметкері болды. Міне Кеңбайды біліп осылар мынандай ұстаз болған жігіттер бар арамызда. Көбісі тастап кетті бірақ ұстаздықта. Рахмет, мінеке Досжан білмей бір себептермен келе алмай жатыр. Мінеке Бақыва дейін, Меделхан деген жігіттер мінеке өздеріңіздің өсірген. Мықты жігіт болып шығып келе жатыр ғой. Сіздерге рахмет. Рахмет. Оқылар қойыр, жұмысыға көзін андай болып кетті қазір. Алталашты аузына қаратып жүрген. Біз енді білеміз, қадірлі ағайын, осы кісілердің сіңірген еңбегінің арқасында кішкентай ғана мектептен үлкен жүректі азаматтар шықты да. Солай ғой, қошемет көрсетіп қойыңыздар. Біз енді сіздерге даярлап отырған сый-сияпатымыз бар. Мархабат таныстырыңыздар. Бір жағы енді қадірлі ағайынға той басталғалы біраз азнаулақ уақыт болды. Қадірлі ағайын аяқ жазатын да уақыт кеп қалды деп отырмыз. Сондықтан осы ұстаздарымыздың құрметіне деп бір жақсы би беріп жіберсек әбес болмайтын шығар. Солай ма? Мынау апайларымызды, ағайларымызды ортаға шақырып біз тамаша биге шықпастан бұрын суретке түсіп алсақ деп. Мен сені жақсы көрем қатты, еске алып сенің саған шақты, бағалап көргім көзге сәтті, ай сәтті, жүрегім өзің арнақты, махаббат мәні ғалым жатты, өмірім ажал күздей тәтті, ай тәтті,
менің, ақтағым менің, әппәнім менің, көңілімдегі бақта гүлдегім, өзіме ғана жарасып туған әппәнім менің, өзіме ғана жарасып туған әппәнім менің, Бұдан да көңілдірек болыңыздар. Сегіз орындарыңызға шайғасып алған болсаңыздар, қадірлі ағай, біз енді ортаға тағы да бір тамаша номер шығарсақ деп отырмыз. Ол енді сіздердің сыныптас қыздарыңыздың қыздары. Бұлайша енді туыстық жағымен есептесіп келсеңіз, жиендеріңіз бола ма? Солай қадірлі ағайын осы жақсылыққа ортақтасайық, қызмет қылайық деп ән шашуын алып келіп отырған қос бірдей қыздарыңызды қабыл алыңыздар тамаша әніменен. Ол Жалғас және Лаура есімді қыздарыңыз. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Toyla, toyla birge
сөздің шыны керек, бұл екі қыз бір ән айтатын жер таппай қалғандықтан шырылдап тұрған жағдай емес, сіздер дұрыс түсініңіздер. Бұл сіздердің құрметтеріңіз үшін орындалған ән. Демек, сіздердің құрметтеріңіз үшін орындалған әнге сіздер де бір тиын дұрыс құрмет көрсетіп жіберсеңіздер, әділеттірек қой деп жатырмыз. Рахмет. Баяғыда әжем жарықтық айтушы еді, бұл өлең мен өнер сатылмайды, бұлар бағаланады деп. Ал енді қадірлі ағайын, мен есімді біліп, етегімді жиғалы бері өлең мен өнерге шапалақтан артық берілген бағаны естіген емеспін. Сондықтан реті келсе, денсаулықтарыңызға зиян келтірмеген болса, бір қол шапалақтап отыруды ұмытпасаңыздар деп жатырмыз. Әлбетте болса, өнерпаздарыңыздың құрметіне. Ал енді қадірлі жақсылар, қымбатты жамағат, төрт көзіміз түгел болған болса, біз енді жаңағы басталған жақсы лебіз жүрек жарды тілекті жалғастырсақ деп отырмыз. Қазақта қанат сөз бар, қыздың тілегі қызырдың тілегі деген. Ендеше сол екі жұрттың тілеулестерін ақ тілектің айдынына шақырып, бір ауыз жақсы лебіздерін тыңдасақ деп отырмыз. Сонымен қатар, онда күйеу балалар келіп отыр екен, қадірлі ағайын. Қазір тілек ниеттің үстінде сіздер білесіздер, қазақтың ырым салты бойынша мынау ақ тілек ұстатқаннан кейін күйеу балаларыңыздың қалтасын қағу рәсімі басталады. Сондықтан сіздер күйеу балаларыңыздың мырзалығына куә болыңыздар деп жатырмыз. Ал ендеше мен аттарын атап ақ тілектің айдынына шақырайын, сіздер рұқсат қылыңыздар. Бір топ қыздар күйеу балаларыңыз. Енді бір топ болғанда да жаңа тілек ниеттің арасында аңғарған дүниеміз, қыздарымыз аз болған көрінеді. Өзгелерге қарағанда солай ғой. Аз болса да саз болып, шаттыққа ортақтасып келіп отырған осы аяулы жандарды ақ тілектің айдынына шақырайын. Айгүл, Алдияр бастаған Набат Тұрсынәлі, Гүлжазира, Қыздығой, Күмісай, Гүлбаршын, Осман, Набат, Қайрат, Ләззат жұбайыңызбенен Алтынгүл, Айжан, Ғани, Перизат есімді бір топ қыздарыңызбенен күйеу балдарыңыз ақ тілектің айдынына келіңіздер, қошемет көрсетіңіздер. Қош келдіңіздер, қуаныштарыңыз құтты болсын, Құдай қаласа. Жаңағы төс дайын ба? Даярлап алып келіңіздер. Әуелі жігіттер сынап оламыз ба? Қалай болсын? Мынау енді қарызға кіріп кеткен адамдар ұсап тұнжырамай шамал жадырап отырайық. Айтып отырмыз ба, той ортақ қазына деп. Ал енді ақ тілектің айдынына шыққан ардақты қыздар, күйеу балдар деп құрмет көрсетіп, қошемет білдіріп ақ тілектің айдынына шақырып, сіздердің көзайымдарыңызға айналдырып үлгердік. Жаңағы ырым жорамыз даяр бола жатар, асатпай жатып құлдық деген жоқ қазақта. Сондықтан әуелі бір ауыз жақсы лебіздеріңіз тыңдап алайық. Қайсыңыздан бастайық? Қайсыңыз бірінші дауысқа шығып тұрсыз? Құрметті, қадірменді 30 жылдықтың түлектері және ұлағатты ұстаздар, бүгінгі күндеріңізбен құттықтаймын. Мынау алдымен елдің бірлігі дейді, осыдан басталады бірлік деген. Мынау 30 жылдықтарыңыз құтты болсын. Алла осы бірліктеріңізден жазбасын. Мынау мен бұлардың арасында мен бір жыл оқып кеткенмін. Мен рахмет, бір жыл оқып кетсем де ұмытпай шақырып отырғандарыңызға рахмет. Мынау осы бірліктеріңіз жазылмасын. Ардай жалғасын. Класстастарыма 30 жылдық тойымыз құтты болсын. Бұны есейіп қаппыз бәрімізде, ата, әже болыппыз. Осылай қызықшылықта жүре берейік. Енді 40 жыл, 50 жыл тойлай берейік. Ассалаумағалейкум. Той мына 30 жыл мерейтойларыңыз құтты болсын. Осыдан 29 жыл бұрын Набатты алып келді ғой. Оғанда 29 жыл болып кетті ананың дегенде. Құдайға шүкір, 2 немере, 3 немере бар. Бізде шал болдық. Баяғыда жас едік.
Қыздарыңызға рахмет. Осындай тойға қатыса берейік, араласып жүре берейік. Ендігі 40 жыл 30 жыл аман болса келе береміз енді. Құтты болсын тойларың. Ұлағатты ұстаздар, 30 жылдық қызыстарымыз бүгінгі мерейтойымыз құтты болсын. Ұстаздарымызға айтарымыз, бізді мынау алғашқы адеп әріптер еткен ұлағатты ұстазымыз Сахыбар апайды бүгін еске түсіреміз. Тағы да басқа ағайларымыз, апайларымыз бар. Бізге апайымыз 3-ші классқа дейін сабақ берген. Не дейміз, бәрімізге денсаулық берген, бақытты болыңыздар. Осындай 30 жылда 40 жылғы үйіз тойларымыз жалғаса берсін. Өстіп жиі бас қосып, класстар қыздарымыз бар, ұлдарымыз бар. Сөз түгел бәріміз өстіп бас қоса берейік, бәріміз аман болайық. Той қаласын. Ассалаумағалейкум. Мынау 30 жылдық мерейтойы құтты болсын. Мынау сіздердің қыздарыңыз арқасында сіздермен танысып біз отырмыз қазір. Құда қаласа 40 жылдықта 50 жылдықта келіп жүре берейік. Бақытымыз аман болсын. Аллаға ұстаздар, сіздерге рахмет. Сіздер жастайыңыздан тәрбиеге осынша нәтижеге жетіп отырмыз. Бастамасы сіздер. 30 жылдық тойымыз құтты болсын. Келіп отқан қонақтар өз қуанышымызды бөлісіп, барлықтарыңызға рахмет. Өстіп үлкен жетістіктерге жете берейік.